Табиғаты шырайлы, жері шырайлы, жуалының экономикасы аса қуатты емес. Халықтың әл-ауқатын оңалтуда күн тәртібінен түспей келеді. Дегенмен аудандағы атқамінерлер жылдың жоспарды орындадық деп сендірді. Бұл туралы ел алдында есеп берген аудан әкімі Олжас Қаржауовтың есебінде айтылды. Есепті жиынға облыс әкімі Бердібек Сапарбаев та қатысты. Ауданда өткен жылы қандай тірліктер тындырылды? Қос әкім болған басқосуда халық қандай мәселелерді көтерді? Телеарна тілшісі Шерхан Абзалұлы тарқатсын. Жолдағы ең басты міндеттің бірі әлеуметтің әл-ауқатын жақсарту. Ал қазынадан бөлінген қаржының арқасында біраз тірлік түзеліп келеді. 49 елді мекенде ауыз су тартылған. Қанағаттандырарлық деген статусқа ие болған жолдар саны 75%-ға жуықтапты. Сондай-ақ биыл 5 елді мекенге көгілдір отын келіп, ауданның 97% газбен қамтылмақ. Ал бюджетке қатысты жоба жоспарлар ойдағыдай орындалыпты. Аудан бюджетінің жергілікті түсімдері толық орындалып 108%-ды құрады. Ауданның кірісі де, яғни мына өздеріңіздің тапсырған налогтарыңыз 3-4 миллиард теңге болса, оның 6 миллиарды орындалды. Есепті жиында тұрғындар да кезек алды. Аудан әкімінің өзі бастап тиісті регламентті сақтамай 15 емес 35 минут сөйлеген сынға алғандар да болды. Көп балалы ана баспана сұрап базынасын жеткізді. Ал Ақтөбе ауылындағы өзекті мәселенің бірі бүгінде дәрігерлік амбулатория жоқтың қасы. Қазір ақ халаттылар тұрғындарды әкімшіліктің ішінде емдеуге мәжбүр екен. Талаптарға сай емес. 2021 жылдан бастап Ақтөбе дәрігерлік амбулаториясына жаңа ғимарат салынады деген едіңіздер. Осы мәселе әлі көтерілмей жатыр. Бір жыл бұрын көтерілген мәселе бүгінге дейін қайта қозғалмады деген тұрғынға Бердібек Сапарбаев жауап берді. Облыс әкімі биыл бұл мәселе шешіледі деп сендірді. Жоспарымыз бойынша 18 осы нелер ауылдық дәрігерлік амбулаторлар салуымыз керек. Соның ішінде менен Байкеректің бар екенін тосын айта алмаймын, бірақ аудан әкімі айтып отыр, бар деп. Қашан оны саламыз. Ауданның құрметті азамат атағын 4 ешкеге сатып алған, осындай қызықты мәселе қозғаған Күреңбай ауылының тұрғыны соңғы жылдары ерен еңбек етіп, құрметті азамат атанғандардың қатарында еш үлес қоспаған әкім қаралар қаптап кеткен дейді. Сондықтан жылына 5 азаматқа ғана берілетін мәртебені май шаммен қарауды сұрайды. Айдар Қонарбек деген жігіт аты жазылды. Оған ауданның құрметті күйеу баласы деген атақ бермейміз бе? Жарас көкеміздің қызына қалу үшін. Сөздің шыны ғой. Мына бүгінгі жақта бір сайт шықты. Мен өзім бірақ көзім алып жетпейді. Ауданның құрметті азаматы деген атақты 4 ешкілер сатып алдым депті. Мінекей біздің жеткен жетістігіміз. Сізді биыл мынау комиссия құрамыз ғой. Ақыры бәрін біледі екенсіз. Соған сізді шақырамын. Келіңіз, қосылыңыз сол комиссияға. Мен сізді официально шақырып тұрмын. Ауданда баспана мәселесі де біртіндеп шешімін тауып келеді. Мәселен, биыл 18 пәтер қолдануға берілмек. Одан өзге 600-ден астам баспананың жобалық сметалық құжаты дайын. Егер мемлекет тарапынан қолдау болса, құрылыс жұмыстары басталмақ. Облыс әкімі өңірде білім саласына айрықша көңіл бөлініп жатқанын жеткізді. Былтыр 20 мектеп салынды. Соның 11-і жекелердің есебінен, қалғаны бюджеттің есебінен. Біз енді өзімізге міндеттеме алғанбыз. 2 жылдың ішінде біздің өңірде апаттық жағдайда 3 ауысымда оқитын мектептер болмайды деп. Қазір енді биыл 11 мектеп бюджеттен 11 мектептің құрылысын жасап жатырмыз. Сондықтан сұрағыңыз дұрыс, оның ішінде енді 40-шы жыл деп айтып жатсыз, енді қалай қанша болған. Қолдаймыз, тек қана аудан әкімшілігі тезірек құжаттарды өткізу керек, и сосын мен тиісті басқармаларға тапсырма беремін. Бірқатар мәселелерге жауап берген есепті жиыннан соң облыс басшысы жеке қабылдауда өткізіп үлгерді. Қозғалған орынды әрі өзекті проблемалар назарға алынып, кезең-кезеңмен шешімін табатын болады. Шерхан Абзалұлы, Ғалымжан Есенбаев, Жамбыл Ньюс, Жуал ауданынан.